Ақ босағасы Құдайым қаласа тек оңынан болып, білегінен бірінші ұстап іліп түскен бүгін сол Нұрсұлтан ұлдың мырзалығы деп білеміз расында. Енді Асқар әке разылық берсе, қыз барған жерінде бағы ашылады деген. Бүгін осы Нұраға қуаныш құтты болсын, той тойға ұлассын. Енді сұрақ әлі рұқсат тамадан тақылдатар таңда екен, пешенеге жазғанды көретін маңда екен. Уақытысында Қоңыраттың қызын алып сіз де бір елге күйеу болдыңыз. Шыныңызды айтыңызшы, Қоңыраттан алып қайтып берген қандай екен? Бірінші естігенде қиын болды ма? Әрине. Әрине қиын болды дейді. Аллах тағала айтады, жұртқа не істеп кетсең алдыңнан сол шығады дейді. Қазір мына ет қайнағаныңыз сауап болды деп отыр сізге.